Қазақ халқының 1929-40 жылдар аралығында латын әліпбиін қолданғаны тарихтан мәлім. 20-шы ғасырдың осы тұсында ұлтымыздың бастан өткен небір қиыл кезеңдер, тарихи оқиғалар латын графикасының негізінде қағаз бетіне түсіп отырған. Бүгінгі көрмеге тарихшылардың өзі көрмеген осынау құнды құжаттар, сирек кітаптар шығарылды. Мұрағат ісінде 40 жылдан астам еңбек еткен Вера Волтинаның айтуынша, әйгілі өнертанушы Дмитрий Багаевтың өзі бертінге шейін латын графикасын қолданған екен. Өлке өмірін бейнелеген суреттерін ол міндетті түрде латын әріптерін қолданды. Я более 40 лет проработала в государственном архиве нашей области, и эти документы никогда не экспонировались. И этот период всего лишь с 29 по 40 год, очень маленький период, но он вобрал в себя целый ряд наших глобальных жизненных периодов. Поэтому я считаю, что эти документы не должны лежать мертвым грузом, они должны использоваться. Причем каждый по своей тематике найдет ту крупицу, которая долгие годы, более 80 лет, лежали неиспользованными. Бір қызығы, бүгінгі шейін бұл құжаттарға қызығушылық танытқан бірде-бір зерттеуші болмапты. Құнды мәліметтер 80 жыл бойы шаң басқан архивтерде сақталып келген. Ал 29 мен 40 жылдар аралығында өлкі өміріндегі елеулі сәттер тарихшылар назар тыс қалған өкінішті. Дегенмен де зерттеушілер бұны болашақта қолға алатындықтарын айтуда. Жиынға қатысушылар латын қарпіне көшуіміздің болашақ үшін қандай мән маңызы бар екенін де айтты. Әлемнің алдын қатарлы елдеріне ілесу үшін, енді білесіздер, әлемдегі жағы ғылыми ақпараттың, бүкіл ақпараттың 70%-дан астамы осы латын графикасында жарияланады. Иә? Сондықтан біз осы көштен артта қалмай, осы көшке үлесіміз қажет. Екіншіден біз мына түркі тілдес халықтармен жақындасудың үлкен мүмкіндігі. Біз ең алдымен бұл түркі қалдас қандас ағайындармен мәдени жақындастығымыз болу керек. Болашақ жастарға, оқушыларға оларды танып білуде үлкен зор септігін тигізеді деген сенімдеміз. Осы залда енді жылдың аяғына дейін осы көрме жұмыс жасайтын болады. Барлығы тегін, келе берушілерге есік ашық. Көрме Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы облыстық кітапханада ашылды. Шараға аймағымыздың жоғары оқу орнының студенттері, зиялы қауым өкілдері қатысты. Облыстық мәдениет басқармасы осы тектес шараларды өткізуді жалғастыра бермек. Ал бүгінгі бірегей көрме көпшіліктің көңілінен шыққаны анық. Қуандық Танабас, Олег Чигадаев, Ертсин форум.